Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының Хикмет студиясы ұсынады. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, армысыздар, құрметті отандастар. Күнделікті діни сауалдарға жауаптар бағдарламасының бүгінгі санында дәрі тақырыбында әңгіме қозғаймыз. Студиямыздың бүгінгі қонағы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы жалпы және жастар ісі бөлімінің меңгерушісі, исламтанушы Алтынбек Түсханұлы. Құрметті Алтынбек Түсханұлы, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет, Алла разы болсын. Жалпы алғашқы сауалымыз дәреттің парыздарына тоқталып өтсеңіз. Әуду биллахи мина шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллях ва салату ва саламу аля сайидина ва набиина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин. Дәрет дұрыс болу үшін 4 парызды орындау керек. Ең әуелі жүзін жуу, кейін екі қолын шынтақпен қоса жуу, үшіншісі бастың 4-тен біріне мәсіх тарту. Төртіншісі аяқтарын тобықтарымен қоса бір рет жуу. Осы міне дәреттің негізгі парыздары болып саналады. Осы ретте табыр сауал, осы адам баласы құсқан жағдайда дәрет бұзылады ма? Әбу Ханифа мазхабының көзқарасы бойынша, құсық массаларының құрамы тамақ, су, ұйыған қан немесе өт сөлінің бөлінуі дәл асқазаннан болғандықтан, аузы толып құсса дәретті бұзады. Өйткені Алла елшісі саллаллаху алейхи ва саллям бір хадисінде құсу дәретті бұзады деп айтқаны бар. Осы сөзі Әбу Ханифа мазхабына дәлел болып саналады. Бірақ аузы толмай құсса дәрет бұзылмайды. Сондай ақ ауыздан шыққан қақырық, сілекей және түкірік сияқты болғандықтан дәретті бұзбайды. Себебі кеуде немесе мұрын қуысы секілді ағзаның ішінде қалыптасқан соң таза болып саналады. Кейде су болмаған жағдайда топырақпен дәрет алып намаз оқып еруге болады деген пікірлерді естиміз. Жалпы осы жайында толығырақ айтып өтсеңіз. Шариғатта топыраққа дәрет алуды тәмім деп атайды. Оның діндегі терминдік мағынасы алақанды таза топыраққа тегізіп, кейін онымен жүзіңді және екі қолын шынтаққа дейін сүрту. Фиқ ғалымдары тәмімға су болмаған кезде немесе дәретіне қосыла алуға жететіндей судың болмауы, суға баратын жолда қауіп-қатердің болуы, судың 1 мильден, яғни 1,5 шақырым алыс жерде болуы, я болмаса денеге су тигізуге дәрігерлер тыйым салған жағдайларда ғана рұқсат берген. Яғни, мұндай жағдайда тәйәммүмнің дәреттің орнына жүріп, намаз оқи беруге болады. Өйткені тәйәммүм жөнінде Құран, сүннетте келумен қатар фиқ ғалымдарының бір ауыздан келіскен пікірлері бұлтартпайтын дәлелдер саналады. Құранда Алла Тағала былай дейді: "Егер науқас немесе жолаушы болсаңдар, не дәретке отырсаңдар, яки әйелдерге жақындасқаннан кейін су таба алмаған жағдайда таза жерге тәйәммүм соғып, жүздеріңді, қолдарыңды сипаңдар" десе, ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бір хадисінде жер бетінің кез келген бөлігі біз үшін құлшылық ету орны ретінде берілген. Ал топырағы болса тазалаушы деген. Яғни осы аят пен хадис тәйәммүм алуға рұқсат екендігіне бірден бір дәлел саналады. Енді осыған байланысты тағы бір сауал туындап отыр. Мәселен, сіз айтып өттіңіз, тәйәммүм арқылы су болмаған жағдайда намаз оқу беруіне болады. Енді екінші жағдай, тәйәммүм алып, содан кейін алып болған кезде су көрсе, оның дәреті жата ма, жатпай ма? Тәйәммүм алып болғаннан кейін су көретін болса, дәреті бұзылған болып саналады. Ол кезде қайтадан сумен дәрет алып барып намазын оқиды. Жақсы, рахмет. Келесі сауалымыз, дауыстап жылау дәретті бұзады ма? Әбу Ханифа мазхабы бойынша жылау дәретті бұзбайды. Себебі көз жасы сілекей мен мұрыннан шыққан сұйықтықтар сияқты ағзаның табиғи әрі таза бөлінісі болып саналады. Яғни мұндай қасіретті жағдайларда жылап сықтау адамның дәретін бұзбайды. Бірақ адам қайғыдан есінен танып қалған болса, дәреті бұзылады. Сондай-ақ жақын адамның қазасы өмірдегі ең қатал әрі ауыр сынақтардың бірі болып саналады. Осы себептен әркімнің аза тұтып жылауы қалыпты жағдай. Себебі бұл көңіл білдірудің бір түрі болып табылады. Адамдар оған толық құқылы. Қара жамылған кісіге жылама, қайғырма деп және айта алмайсың. Дегенмен өзім мұсылманмын деген жан өзіне ие болып, жақынынан айырылғанда қатты қайғырып, шектен шыға айқайлауға, Алланы жазыруға болмайды. Қазаны өмірдің шындығы ретінде қабылдап, өлген адаммен ақыретте міндетті түрде қауышатындығына көңіліне медет етіп,
өзін өзі жұбатуы керек. Жазмыштан озмыш жоқ дейтін тағдыр жазуынан мұсылмандар сабақ алуы тиіс. Ал көңіл айта барғанымызда дәрет алудың қажеттілігі туралы ескертсе, бәлкім мұны қатты жылаған кезде адамның әлсіреп қалуымен түсіндіруге болады. Мұндай жағдайда сақтық таныту ықтимал. Әрине, адам жылаған кезде шектен шықпай ұстамдылық танытса, оған дәретін жаңартудың қажеті жоқ. Ал дәретін жаңалайтын болса, қосымша сауап алады. Себебі міндетті немесе өзге де намаз түрлерінен кейін дәреті бола тұра тағы бір рет тазару мадақтарлық, яғни мәнді іс болып саналады. Басқаша айтқанда, бұл нағыз тақуалықтың белгісіне айналады. Хадистердің бірінде Мұхаммед пайғамбар саллаллаһу алейхи ва саллям: "Егер үмбетіме қиын тиеді деп қорықпағанымда, әр намаз алдында тазаланып, мисвақ қолдануды бұйырған болар едім" деген еді. Жақсы, рахмет. Кейбір қыз келіншектер тырнақтарын бояп, беттеріне опадалап жағып жатады. Мұндай кезде дәрет қалай алынады? Осыған тоқталып өтсеңіз. Шариғат бойынша бетті қолды шынтаққа дейін жуу, бастың төрт бөлігінің біріне масих тарту, аяқты тобыққа дейін жуу парыз. Сұрақтағы бет пен қолды шынтаққа дейін бір рет жуу дәреттің аталмыш төрт парызының қатарына жатады. Яғни, бұл жерлерде су тимеген ине шаншар орын қалмау керек. Егер қалың жағылған бояу дәрет алғанда бетке қас, кірпік, иек, жақ, ерін мен мұрынға судың өтуіне кедергі жасайтындай болса, дәрет дұрыс болмайды. Себебі бетке жағылатын кейбір косметика судың теріге өтуіне кедергі келтіреді. Ал бір шайғаннан қалмайтын косметиканың зияны жоқ. Бұл қолға да қатысты. Алайда тырнақтағы бояу бір шайғаннан кете қоймайды. Ол үшін бояуды кетіріп барып дәрет алу керек. Дәрет алу барысында дене мүшелеріне су тигізу қажеттілігін айқын көрсететін хадисті Омар ибн Хаттаб жеткізгені бар. Әлде бір кісінің дәрет алған сәтінде аяғының тырнақ көлеміндей жеріне су тимей қалады. Мұны көрген Алла елшісі: "Дәретіңді қайта ал" дейді. Әлгі кісі қайта дәрет алып, артынан намазын оқыған. Егер ерініп немесе қиынсынып, дәрет алудың парыздарына немқұрайлы қарап, ноқаттай жеріне су тимей қалса, дәрет жарамсыз саналады. Ал сырқаттанған, жарақаттанған кісі шамасы келгенше дәрет алады. Жарақатына су тиген жағдайда асқынып кету қаупі туындаса, ондай жерлерді ылғалды қолмен үстінен бір сипап өтсе, яғни масих тартса жеткілікті. Егер дәрігер тарапынан ол да тыйым салынған болса, онда су тигізбеуге болады. Дәреті дұрыс болып саналады. Осыған байланысты тағы бір сауал: қыз келіншектердің тырнақтарын бояуы, беттеріне опадалап жағуы оның денсаулыққа зияны қандай? Бұл жайында ғалымдар не дейді? Осыған тоқталып өтсеңіз. Жалпы тырнақты бояудың адамға үлкен зиян тигізетін бір қатар ғалымдардың растағанын естеріңізге салғым келіп тұр осы ретте. Әдетте әйелдер жиі пайдаланатын тырнақ бояуларының құрамында 70-80% газға айналатын ерітінді, 15% мөлшерінде камфор, титанды ағартқыш, сірке қышқылы, формалин ерітіндісі сияқты қосынды болады екен. Мамандар сапасыз дайындалған тырнақ бояуы адамға аса зиянды екенін айтады. Әйелдер тырнақ бояуын барынша аз пайдалануы немесе мүлде пайдаланбағаны дұрыс дейді. Жүкті әйелдер үшін тырнағын бояуға мүлде болмайды. Өйткені тырнақ бояуының құрамында органикалық заттар тағам арқылы организмге енсе, адамға қауіп төндіреді. Ондай жағдайда адамның басы айналып, тыныс жолдары тітіркеніп, терісі құрғап, ми жүйке жүйесі зақымданып, тіпті әйелдің түсік тастауы да ықтимал. Эмбрион жасушалары бұзылып, қатерлі ісік, рак ауруының пайда болуына да жол ашуы да ғажап емес. Ал тырнақ бояуы толық кеппей денеге тисе, көз, құлақ, ерін, мойын терілерінің қабынуы мүмкін. Әлемде мұндай жағдайлар көп тіркелді. Сондай келеңсіз жағдайларды мысалға ала отырып, ғалымдар тырнақ бояуын пайдалану мөлшері қанша көп болса, қатерлі ісік сынды жаман аурулардың да пайда болу мүмкіндігі соншалықты жоғары екенін алға тартады. Міне осындай зиянын білген дана халқымыз тырнақ астында кір бар деп тегін айтпаса керек. Құрметті Алтынбек Тұсханұлы, студиямызға келіп, сауалдарымызға жауап бергеніңізге рахмет. Отбасыңызға амандық, деніңізге саулық тілейміз. Міне құрметті тыңдарман қауым, осымен бізге берілген уақыт аяқталып қалды. Бағдарламамыздың бүгінгі санында дәретке қатысты сұрақтарға жауап таптыңыздар. Сұрақтарымызға жауап берген Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы жалпы және жастар ісі бөлімінің меңгерушісі
исламтанушы Алтынбек Тұсханұлы. Келесі кездескенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын ағайын.